Коронавирус індетіне қарсы тұрғын үйлерде залалсыздандыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Дезинфекциялық жұмыстарға жергілікті зауытта өндірілетін натрий гипохлориді қолданылады. Мамандар күніне қанша көп қабатты тұрғын үй залалсыздандырып жүр. Толығырақ келесі сюжетте. Демалыс күндері Усолка мөлтек ауданындағы Ткачев көшесінен бастап, сол маңдағы 50 шақты тұрғын үйдің кіреберісі мен подъезіне залалсыздандыратын сұйықтық шашылды. Әр тұрғын үй күніне жоспарлы түрде екі рет дезинфекциядан өтуі керек. Тұрғын үй инспекциясы бұл жұмыстарды жіті бақылауда ұстаймыз дейді. Бүгінде енді біз 2-3 күн бұрын бастадық. Енді қазіргі кезде где-то 70 людей осы нені жұмыстары істеп тастады, пиктар. Кешеден бері мына хлор деген препарат бар ғой, соны мына каустиктің адамдары, қызметкерлер беріп отыр. Солар пиктар соны алып, бүгіннен кешеден бастап осы жұмыстарды өткізіп отыр тұрғын үйлерде. Натрий гипохлоридін дезинфекциялау арқылы ертінді алу үшін концентратты 180 рет сұйылтатын көрінеді. Ол қандай вирус болса да оның ДНК-сын жояды. Өнім сертификаттаудан өткен және рұқсат беретін барлық құжаттары бар. Тиімділігі мен қауіпсіздігі де дәлелденген. Пәтер иелері кооперативі қызметкерлері вирустық аурудың таралуын болдырмау мақсатында тамшылатып залалсыздандыру жұмыстарын жүргізеді. Мы пошли обрабатывать еще. Біз бірінші қабаттан 10-шы қабатқа дейін қоқыс жәшіктерін, есік терезе саты тұтқаларының барлығын жуып, ауа тамшысы арқылы дезинфекциялық жұмыстарды бастадық. Тұрғындар үнемі тазалық жұмыстарын жүргізіп отыру керек. Резинке қолғап, бетперде киіп, тазалықты сақтаса қорқудың қажеті жоқ. Біздің деніміз сау болуы қажет. Сақтық шараларына тұрғындар да үн қосты. Әлемдік індеттен аман өту үшін қолдан келген шараны ұйымдастырып, бірлесе жұмыс жасауды көздейді. Бәріміз бірігіп қосылып жинасақ осы жерді, тазастасақ, адам денсаулығына, осы коронавируске қарсы да бәріне сол ойлайын, көп біріксе, көп адам біріксе, сол жақсы болады. Осы көршілер жиналып, қазір қосылып, қаншама ақшадан дезинфекция алып, растворлар алып, сол тазалық жинауға подъездерді, тұрған жерлерімізді, ауланы и тазастаған дұрыс деп ойлаймын. Мамандар күніне осындай 50-ге жуық көп қабатты тұрғын үйге дезинфекциялық жұмыстар жүргізеді. Сонымен қатар подъездің іші мен сырты осындай орындықтар да залалсыздандырылады. Басты мақсат сақтық шаралары арқылы індеттің алдын алу. Бақтыр Бейсенбайқызы, Дәулет Қошқарбаев, Ертіс ақпарат.